Сәлеметсіздер ме, балалар? Біз бүгінгі сабағымызда азамат соғысынан кейінгі Қазақстандағы әлеметтік экономикалық даму ерекшеліктерімен танысып, индустрияландыру саясатының мақсаты мен міндеттерін ашып көрсету барысында қол жеткен жетістіктермен орын алған кемшіліктер жөнінде кең мағлұмат аламыз. Индустрияландыру деп өнеркәсіптерді жаңа техникамен жабдықтау арқылы халық шаруашылығының барлық салаларын дамыту. Индустрияландыру бірінші 5 жылдықта 1928-1932 жылдары болды. Қазақстанда индустрияландыру қазба байлықтарды зерттеуден басталды. Орталық Қазақстанның минералды шикізат байлықтарын академик Курнаков бастаған геологтар мен геофизиктер бастаған топ зерттеді. Курнаков Қазақстанда кеңес одағын тұтас металлогенді аймағы деп тұжырымдады. Индустрияландыру кезінде Орал ембі мұнайлы ауданын академик Губкин зерттеді. Губкин бұл кен орны мұнайға Асабай облысынан бірі деп атап көрсетті. Қаныш Сәтбаев Жезқазғандағы мыс кен орындарын зерттеді. Бірінші 5 жылдықта тез қарқынмен салынған объектілердің бірі Түрксіб темір жолы болды. Түрксіб 1927 жылы салына бастады. Түркістан Сібір темір жол құрылысында 100 мың адам еңбек етті. Темір жолды салуға басшылық жасаған қазақ зиялылары Тұрар Рысқұлов пен Мұхамеджан Тынышбаев болды. Түрксіб темір жолы, яғни жоспарда берілген 5 жылдың ішінде 3 жылда салынып бітті. Күніне 1,5 метр жол төселді. Оңтүстік пен солтүстік учаскелері Айнабұлақ станциясында түйісті. Түрксіб темір жолын салу 1930 жылы аяқталды. Түрксіб темір жол құрылысы 1931 жылы қаңтарда пайдалануға берілді. Түрксіб темір жолы Орта Азияны Сібірдің аудандарымен не байланыстырды. Соғысқа дейінгі 5 жылдықта салынған өнеркәсіп орындары: Түрксіб темір жолы, Қарағанды шахталары, Ембі мұнай кәсіпшілігі, Шымкент қорғасын зауыты, Балқаш және Жезқазған кен металлургия комбинаты, Кенді Алтай мен Ашсай полиметалл кәсіпорындары, Ақтөбе комбинаты, жылу және су электр станциялары болды. Қазақстанда индустрияландырудың ерекшелігі, яғни индустрияландыру жылдарында Қазақстанда негізінен шикізат көздерін игеру қарқынды жүргізілді. Индустрияландыруды жүзеге асыруда әміршіл, әкімшіл жүйеде басқару әдісі қолданылды. Білікті инженер-техниктер Украинадан әкелінді. 1910 жылмен салыстырғанда Қазақстан табиғи байлықтарын тыс жерге тасу 21,3 есеге өсті. Смағұл Сәдуақасов күйінішпен Қазақстан отар болып келді және солай болып қалды деп жазды. Қорыта айтқанда, балалар, индустрияландырудың барысында Қазақстан индустриялы аграрлы елге айналды. Қазақстан өнеркәсібін өркендетуге 1928-1940 жылдары 4,16 миллиард сом күрделі қаржы жұмсалған болатын. Алайда Қазақстанда индустрияландыру жүргізудің тиімді және тиімсіз жақтарындағы өзіндік ерекшеліктері саяси сипатқа ие болды. Балалар, қазіргі Қазақстанда индустрияландыру деңгейі қаншалықты жаңашыл? Мына видеороликке назар аударсаңыздар. Қазақстан топ 30-тықта. Дүниежүзілік банктің бизнесті жүргізу 2019 рейтингісінде еліміз Жапония, Франция, Испания, Швейцария сынды алпауыттарды басып озып, 28-ші орынға орналасты. Жиырма жыл ішінде елімізге 300 миллиард доллар көлемінде тікелей шетел инвестициясы тартылды. Әлем 4-ші өнеркәсіптік революцияның табалдырығында тұр. Технологиялық, экономикалық, әлеуметтік саладағы қарқынды өзгерістер жаңа дәуір жаңғыртуы. Әлем картасында егеменді Қазақстан пайда боп, тәуелсіздік тәжін киген 27 жылда еліміз көптеген позициялар бойынша әрі экспорттаушылар көшін бастады. Бәсекеге қабілетті елу елдің қатарына қосылдық. Озық 30 бен иық тірестіру міндеті тұр. Межеге жету үшін мемлекет басшысы инновациялық даму, жедел технологиялық жаңғыру және экономикалық өсімнің жаңа моделін құруды ұсынды. Заманауи бизнес модельдерді игеру жаһандық бәсекеге қабілеттілікті күшейтеді.